Бәріңе сәлем, сендермен бірге Magic Dragon және Майк Мейлер. Сәлем, достар. Ертең біз екеуміз, осы Майк Мейлер екеуміз Twitch каналда стрим жүргіземіз. Стрим осы Dota 2 ойыннан бар. Ертең ұмытпаңдар, 3-ші күні сағат 3-те, Атырау бойынша сағат 3-те, Алматы бойынша 2-де емес, 4-те ғой олар бойынша. Иә, сонымен біз Дотада ең бірінші ойынымызда өзіміз таңдаған, яғни қалаған геройымыз таңдаймыз, ал келесі ойында сіздерге мүмкіндік, яғни сіздер комментарийға қандай өзіңізге ұнаған геройларды жазып кетсеңіздер болады, біз солардың ішінен өзімізге ұнағанын таңдап аламыз. Сендермен бірге болған Magic Dragon және де Майк Миллер. Ұмытпаңдар, ертең келіңдер стримға. Қараңдар, сосын мен айтпақшы, Twitch'тан не ашып алыңдар, өздерің аккаунт ашып алыңдар, чтоб ана не стрим жүріп жатырған жанында чат тұрады, сол чатқа жазу үшін сендер не істеу керексіңдер? Регистрация жасау керек Twitch'қа. Иә, сондай бір. Кеттік, ей, Рафанда айырып жіберейік. Айда! Жауын жауды ма? Я әрине жауында жауасыңдар. Жауын жындандырды ма? Жанжал әрі дауасыңдар. Жапалақтап жауды ма? Ақтан қала соғасыңдар. Жауын тоңды ма? Әлбетте борандай соғасыңдар. Тырнақты салмазғы жига, менімен бірге шайқалғанда. Жүзіңде кігі білмегін келгенде айтып қой осыны сайқалыңа да. Білемін әрине жауында жауады, жаңадан жаңалық жағадан алады. Жау бол тиімді болмайды, оны да өзіңді білесің, содан да мақта. Мақта тек жаратқанды, мені мақтаудың қажеті шамалы. Рэп менің тамағым, мұны мен табамын, жасау менен кітабаған даланы. Қарапайым қазақы балам, жақындалап елімізі бар, шоу бит шарттары бар. Кедегілер бекер бекетер, күлер алтындар ман нұр барабан. Қазақ ауыз әдебиет аузын алмасы, екітен жағаласу долапас. Оқ ауыз әдебиеті міне жүр сасы. Жастарды жаман өлеңдер міне тарихқа көзін жүгіртпей жақында қазақтың флоуын меңгермепті. Техникалық қазақ ретті шығармаларын таныдың емес пе? Ой, мектептің